Оңтүстік Корея халқының 60% елде атомды реакторлардың салынуын қолдайды. Үкімет құрған арнайы комитет атом электр станциясына арналған Ульсандағы екі атомдық реактор құрылысын қайта бастауға кеңес берді. Жақында жүргізілген сауалнама нәтижесі бойынша халықтың көпшілігі бұл бастамаға қарсылық білдірмеген. Естеріңізге сала кетейік, атомдық реакторлар 2021-2022 жылдарда іске қосылуы тиіс еді. Бұған дейін халық қарсы шығып, энергетикалық блоктағы жұмыс уақытша тоқтатылды. Атом реакторы жөніндегі комитет телефон арқылы 20 мың адамға реакторды құрастыру-құрастырмау туралы сауал қойған. Оның нәтижесін Ким Чи Хен Сеулде өткен баспасөз мәслихатында жария етті. Соңғы сауалнама қорытындысы бойынша жауап берген адамдардың 60% құрылысты қайта бастауды қолдайтынын білдірді. Ал 40% жобаны тоқтату керек деген пікірде. Айта кетейік, Ульсан оңтүстік Кореядағы ең көне атом станцияларының бірі. Ол 1982 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Ол жерге жаңа энергетикалық блоктар 2012 жылы іске қосылады деп жоспарлануда. Бірақ соңғы кездері қауіпсіздік жүйесіндегі ақаулар байланысты автоматика бірнеше рет істен шыққан.